Син Цзиньпин қазіргі экономикалық жағдайды талдауға және зерттеуге арналған Қытай Коммунистік партиясының орталық комитетінің саяси бюросының отырысына төрағалық етті. Бейжіңдегі кездесуде жыл басынан бері бас хатшының басшылығымен Қытай Коммунистік партиясы орталық комитетінің бақылауды жандандырып, реформаларды тереңдете отырып, экономикадағы жаңа сын-қатерлерді ойдағыдай еңсеріп келе жатқанын атап өтілді. Жиынға қатысушылар қаржы және ақша кредит саясатына уақытылы түзету енгізіп отыру қажеттігін айтты. Сондай-ақ қиындықтарға тап болған кәсіпорындарды қолдау, халықтың табысының өсуіне ықпал ету және тұтынушыларды ынталандыру ұсынылды. Бұдан бөлек инвестиция тарту және бизнес ортаны оңтайландыру жұмыстарын, сондай-ақ халықты жұмыспен қамту саласында, әсіресе аз қамтылған азаматтарға мемлекеттік қолдауды арттыру ұсынылды. Қытайдың қаржы секторындағы басшылары өткізген арнайы брифингте елдегі ипотека мөлшерлемесінің 0.5%-ға төмендегені жарияланды. Алдағы уақытта ипотека бойынша бірыңғай ең төменгі бастапқы жарнаны белгілеу жоспарланған. Ал екінші тұрғын үйді сатып алғанда мөлшерлеме бүкіл ел бойынша 25%-дан 15%-ға дейін төмендейді. Қолданыстағы ипотекалық мөлшерлемелерді төмендету 50 миллион отбасына немесе 150 миллион адамға пайдасын тигізіп, ипотекалық төлемдерді жылына орта есеппен 150 миллиард юаньға төмендетті. Бұл тұтынушылар мен инвестицияларды сәйкесінше арттырады деп болжануда. Коммерциялық банктер үшін міндетті резервтер нормасы да 0.5%-ға төмендетіледі. Бұл экономикаға 140 миллиард доллардан астам ұзақ мерзімді өтімділікті енгізуге мүмкіндік береді. Орталық банк басшысының айтуынша, экономикалық ахуалға байланысты міндетті резервтер жыл соңына дейін тағы да 0.125 немесе 0.5%-ға төмендеуі мүмкін. Реттеуші сонымен қатар қор нарығын қолдаудың жаңа құралдарын ұсынбақшы. Олардың қатарында брокерлік, инвестициялық және сақтандыру компанияларына арналған своп бағдарлама бар. Ал оларға бағалы қағаздар кепілімен Қытай Халық банкінен қаржы алуға мүмкіндік береді. Оның жалпы көлемі 70 миллиард доллардан асады. Егер жоба сәтті жүзеге асса, оны кеңейту мүмкіндігі бар. Ірі коммерциялық банктердің тұрақты жұмысы мен даму мүмкіндіктерін нығайту және олардың нақты экономикаға қызмет көрсетудегі рөлін күшейту үшін үкімет 6 ірі коммерциялық банктің бірінші деңгейдегі базалық капиталын біртіндеп өсіруді жоспарлап отыр. Бүгінде Қытай тікелей шетелдік инвестициялар көлемі бойынша әлемдік көшбасшы болып саналады. Ұлттық статистика бюросы мен елдің мемлекеттік валюта басқармасы және Қытай Халық Республикасының сауда министрлігі бірлесіп жариялаған есепке сәйкес 2023 жылы Қытайға тікелей шетелдік инвестиция ағыны бір жылда 8.7%-ға өсіп 177 миллиард долларды құрады. Бұл әлемдік көрсеткіштің 11%-дан астамы. Деректер бойынша Қытайға құйылған шетелдік инвестициялардың 80%-ға жуығы коммерциялық қызметтерге, көтерме және бөлшек сауда. Сондай-ақ өндіріс пен қаржы секторына тиесілі. Ал Қытайдың шетелдердегі бизнесі әлемдегі мемлекеттердің 80%-дан астамын қамтиды. 2023 жылдың аяғындағы жағдай бойынша бүкіл әлем бойынша Қытай компанияларының 48 мыңға жуық кеңселері мен филиалдары тіркелген. Қытай инвесторларының көпшілігі Азия мен Африканың дамушы елдерін, сондай-ақ белдеу және жол бастамасына қатысушы елдерге шоғырланған. Қытайдың Гуанси-Джуан автономиялық ауданының Наньнин қаласында 21-ші Қытай-Асиан көрмесі басталды. 2004 жылы құрылған көрме бүгінде инфрақұрылым, ауыл шаруашылығы, технология, білім беру және туризм сияқты салаларды қамтитын диалог, ынтымақтастық және даму үшін маңызды платформаға айналды. Іс-шараның бірінші күні тараптар химиялық материалдарды әзірлеу мен жаңа энергия көздерін дамытудан бастап механикалық жабдықтар мен энергияны сақтау жүйелерін өндіруге дейінгі әртүрлі салалардағы ынтымақтастық туралы 109 келісімге қол қойды. Жасалған 93 мәміле Гуанси-Джуан автономиялық ауданына инвестиция салуды көздейді. Аталған қаржы жергілікті өндіріс орындарына құйылады деген болжам бар. Қалған 16 келісім Қытай мен АСЕАН елдері, соның ішінде Вьетнам, Малайзия және Лаос арасындағы халықаралық экономикалық және сауда ынтымақтастығына қатысты жасалды. Алдағы жылдары Қытай ғарышқа тағы 2 ай миссиясын аттандыруды жоспарлап отыр. Нақтыласақ, 2026 жылы Чанъе 7 ұшу аппараты жердің табиғи спутнигіне жөнелтілсе, тағы 2 жылдан кейін Чанъе 8 кемесі айға жіберіледі. Чанъе 7 миссиясының міндеттеріне айдың оңтүстік полюсінің қоршаған ортасы мен ресурстарын зерттеу кіреді. Ал Чанъе 8 ресурстарды жергілікті жерде пайдалану мүмкіндіктерін тексереді. Бұл ай станциясының құрылысына негіз қалауға мүмкіндік береді. Шамамен 2035 жылға қарай біз айды зерттеу станциясын салуды жоспарлап отырмыз.
Ғалымдар бұл станцияның құрылысы шамамен 100 шақырым радиуста айды толық зерттеуге мүмкіндік береді деп болжап отыр. Ал келесі кезеңде 2050 жылға дейін экватордағы және спутниктің артқы жағындағы пункттерді қоса алғанда ай станциялар желісінің құрылысын толық аяқтау жоспарланған. Бұл айды ғана емес, ғарыш кеңістігімен жерді де зерттеуге мүмкіндік береді. Чанъе 8 көмегімен біз байланыс құралдарын орнатамыз. Айда міндетті түрде сымсыз байланыс және энергия көздері болады. Бүгінде айда көкөністерді өсіруге бола ма, жоқ па? Бұл әлі үлкен сұрақ. Менің ойымша, Чанъе 8 миссиясы осы бағыттағы зерттеулерге көмектеседі. Айдан бөлек жақын арада астероидтарды, Марсты және Юпитерді зерттеу жоспарлары бар. Келесі жылы біз Тянвэнь 2 зондын ұшырамыз. Ол астероид сынамаларын алып, оны жерге жеткізеді деп жоспарлап отырмыз. Ал шамамен 2028 жылы Марс топырағының үлгілерін жинау үшін Тянвэнь 3 миссиясы басталады. 2030 жылға таман Юпитерге Тянвэнь 4 аттандырамыз. Бүгінде Қытайда 4 миллионнан астам 5G желісінің базалық станциясы орнатылған. Қытай Халық Республикасы Өнеркәсіп және Ақпараттандыру министрлігінің мәліметтері бойынша, бұл елдегі мобильді базалық станциялардың жалпы санының 32%-дан астамын құрайды. Ал жаңа буындағы байланысты, яғни 5G желілерін пайдаланушылар саны 966 миллионға жетті. Бұл елдегі барлық абоненттердің 54%-дан астамы. Қазіргі уақытта 5G Қытайдың кез келген қаласында және ауылында қол жетімді. Бұл адамдардың күнделікті өмірін жақсартып қана қоймай, экономиканы цифрландыруға да ықпал етеді. Қытай Халық Республикасының үкіметі елде одан да жетілдірілген және қол жетімді 5G байланысын құру үшін инфрақұрылымдарды дамытуды белсенді жалғастыруда. Қазақстан Республикасындағы Қытай елшілігінде Қытай Халық Республикасының 75 жылдығына арналған салтанатты іс-шара өтті. Мерекелік шараға көптеген қонақтар жиналды. Олардың қатарында үкімет өкілдері, дипломаттар, мәдени қайраткерлер және басқа да маңызды адамдар бар. Ресми бөлім екі елдің мемлекеттік әнұрандарын орындаудан басталды. Одан кейін Қытайдың Қазақстандағы елшісі құттықтау сөз айтып, осы мерекенің Қытай халқы үшін маңыздылығын атап өтті. Елші 75 жыл ішінде Қытай экономикада, мәдениетте және ғылымда айтарлықтай жетістік терге жеткенін, сондай-ақ әлемдік аренада маңызды ойыншы болғанын атап өтті. Ол сондай-ақ Қазақстан мен Қытай барлық деңгейдегі әріптестікті, достық пен ынтымақтастықты дамытатын және нығайтатын тату көрші мемлекеттер екенін айтты. Алдағы уақытта екі елдің қарым-қатынасы нығайып, гүлдене беретініне сенім білдірді. Төраға Ши Цзиньпин мен президент Қасым Жомарт Тоқаевтың стратегиялық басшылығымен екі ел арасындағы қарым-қатынас биік белестерді бағындырып жаңа кезеңге шықты. Осы жылдың шілде айында Қытай Халық Республикасы төрағасы Ши Цзиньпиннің Қазақстанға жасалған мемлекеттік сапары сәтті өтті. Қытай мен Қазақстан арасындағы тұрақты жан-жақты стратегиялық әріптестік пен жан-жақты ынтымақтастықтың жаңа жобасы әзірленді. Екі ел де мәңгілік достық пен өзара сенімнің ынтымақтастық пен өркендеудің жоғары деңгейімен сипатталатын ортақ болашақ құру үшін бірлесіп жұмыс істеуге келісті. Менің Қытай мен тарихым аспанда жазылған. Бұл Қытай Халық Республикасының 75 жылдығына орай Мәскеуде өткен салтанатты іс-шараның атауы. Қытайдың медиа корпорациясы ұйымдастырған іс-шараға Ресей мен Қытайдан 100-ден астам қонақтар жиналды. Қытай медиа корпорациясының басшысы Шен Хайусюн мерекелік шараға келгендерге арнап бейне хабарлама жіберді. Онда елдер арасындағы мәдени байланыстың маңыздылығын атап өтті. Ол журналистер ойлап тапқан жаһандық акция 60-тан астам елдегі 1600-ден астам адамның достық тарихын біріктіріп, әлем халықтарының мәдени бірлігімен өзара түсіністігінің символына айналғанына назар аударды. Шен Хайсюн сондай-ақ 20-шы шақырылымдағы Қытай Коммунистік партиясы орталық комитетінің 3-ші пленумы адамзаттың бір тұтас тағдыр қауымдастығының тұжырымдамасын ілгерілету арқылы жаһандық жаңғыру мен мәдени өзара іс-қимыл үшін жаңа перспективаларға жол ашқанын атап өтті. Айта кетейін, менің Қытай мен тарихым аспанда жазылған жаһандық серіктестік бағдарламасына Ресей газеті, Ресей-Қытай достық қоғамы және Үлкен Азия телеарнасы қосылды. Мәскеуде Юпанда синема, кино және телебағдарламалар маусымының ашылуы өтті. Сондай-ақ БРИКС ұйымы аясында мәдениет саласындағы өзара байланыстар жиыны басталды. Іс-шараны Қытайдың 5 континент халықаралық коммуникациялар орталығы, Ресей-Қытай достық қоғамы және ресейлік цифрлық теледидар компаниясы ұйымдастырды. Аталған шараға 900-ден астам бейінді ведомстволардың, бақ, кино және телеұйымдардың өкілдері, сондай-ақ БРИКС елдерінің жастары қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, кино және теледидар саласындағы ынтымақтастық өркениеттер арасындағы
байланыс пен өзара тәжірибе алмасу үшін маңызды платформа болып саналады. Айта кетейін, іс-шарада U-Panda Cinema көрсетілімдерінің маусымы басталды. Онда БРИКС елдерінің, соның ішінде Ресейдің, Оңтүстік Африканың, Бразилияның және Үндістанның телеұйымдары жалпы ұзақтығы 200 сағаттан асатын Қытай фильмдері мен телебағдарламаларын көрсетеді. Қытайдың Сиянь қаласында 11-ші халықаралық Жібек жолы кинофестивалі аясында Өзбекстан киноапталығы өтуде. Өзбек елі аталған фестивальге 8 кинотаспа келген. Олардың арасында 16-шы ғасырдың аяғы мен 17-ші ғасырдың бірінші жартысында өмір сүрген атақты қолбасшы Бахадур Яландуш Самарқанд әміріне арналған тарихи көркем фильм бар. Я не думаю, что барьеры есть, ведь узбекский зритель очень хорошо знаком с китайским кино. Барьеров ведь нет. Менің ойымша, өзбек көрермені Қытай киносымен жақсы таныс. Енді біз өз фильмдерімізді қытайлық көрерменге жеткізгіміз келеді. Бұл жерде жалғыз ғана кедергі бар. Менің ойымша, бұл тіл мәселесі. Бірақ осы мәселені дубляж жасайтын технологиялар немесе субтитрлер шешуге көмектеседі. Бахадур Яландуш туралы фильм толығымен Stagecraft виртуалды өндірісімен жасалған алғашқы өзбек фильмі болды. Этот фильм снят полностью, абсолютно на все 100%. Бұл фильм толығымен Stagecraft технологиясымен түсірілген. Бұл виртуалды үшті студиясының технологиясы. Онда монитор мен компьютерлік графиканың көмегімен виртуалды шындық кинокамераларын қолдану арқылы осы картинаның барлық эпизодтары түсіріл. Осы технология арқылы фильмнің бюджетін біршама үнемдедік. Көрермендер фильмдегі эффектілер шынымен де әсерлі, өте керемет шыққан дейді. Сонымен қатар, олардың пікірінше елдің мәдениеті ерекше көрсетілген. Расымен өте керемет, сапалы туынды. Биыл көрермен назарына көп фильм ұсынылды. Солардың ішінен осы туынды ең үздік деп ойлаймын. Соңғы жылдар Қытай мен Өзбекстан арасындағы жан-жақты ынтымақтастық қарқынды дамып келеді. Бұл қатарда мәдени байланыстар да бар. Сидзян автономиялық ауданындағы шөлейттенуге қарсы күрес жергілікті тұрғындардың табысын арттыруға да мүмкіндік беруде. Мысалы, жаңа жұмыс орындар ашылып, түрлі көлемде инвестициялар тартылып жатыр. 2900 метр биіктікте орналасқан Яни сулы батпақты жердің ұлттық паркі 70 шаршы шақырым аумақты алып жатыр. Қазір Тибеттің оңтүстік шығысындағы көрікті жерлердің біріне мыңдаған турист келіп, демалып қайтады. Ал 15 жыл бұрын бұл жер жай шөлейт болатын. Ағаш отырғызу жұмыстарын қарқынды әрі тұрақты түрде жүргіздік. Негізінен осы жерге бейімделген талдар отырғызылды. Бұл құмды топырақты құнарландыруға және эрозияны тоқтатуға көмектесті. Жергілікті тұрғындардың да осы жұмыстарға көп көмегі тиді. Линджи қалалық округының Бай ауданындағы өзен жағалауларын қалпына келтіру бойынша пилоттық жоба 2009 жылы басталды. Ал 2016 жылы бұл алқап ұлттық саябақ мәртебесіне ие болды. Содан бері аймақтық әкімшілік инфрақұрылымды дамытуға, экожүйені қалпына келтіруге және бақылау жүйесін құруға 21 миллион доллардан астам инвестиция салды. Мен бес ауылда орман ағаштарын егуге және сол жұмыстарды басқаруға жауаптымын. Билік үнемі қаржылай қолдау көрсетеді. Менің айына 3200 юань тұрақты табысым бар. Соңғы уақыттар туристер көбірек келіп, жұмысымыз жандана түсті. Ұлттық саябақтағы жаңа орман екпелерінің жалпы ауданы 3,5 шаршы шақырымға жақындады. Бұл өңірдің ландшафтын өзгертіп қана қоймай, алқаптағы биоәртүрлілікті де күрт арттырды. Қазір Яни саябағында өсімдіктердің 500 түрі мен жануарлар және құстардың 200 түрі бар. Бүгінде Монголияның ұлттық қазынасы Гоббилық қоңыр аю жойылу алдында тұр. Бұл жануарлар Монголияның тек оңтүстік батысында ғана тіршілік етеді. Олардың еркектері 130 келі болса, ұрғашылары шамамен 80 келіге дейін. Соңғы 6 жылда олардың саны 22-ден 50-ге дейін жетті. Бұл деректер арнайы жүргізілген санақ нәтижесінде анықталды. Осы тікенектердің көмегімен біз аюлардың ДНК үлгілерін жинаймыз. Гоби аюлары өтіп бара жатып, оларға аздап жүндерін қалдырып тырналуы мүмкін. Сынамаларды талдау бізге осы түрдің популяциясының құрамын анықтауға көмектеседі. Алайда сарапшылар қанша уақыт аюлардың осы түрін зерттеп жүрсе де, оларды тірідей кездестірген емес. Осы фото тұзаққа біз екі гобилық аюды түсіре алдық. Оның біреу өтіп бара жатса, кішкентай біреу қарап тұрды. Гоби аюларын зерттеуге және қорғау үшін Қытай Монголияға түрлі жабдықтар, соның ішінде 150 инфрақызыл камера берді. Дәл осы камералардың көмегімен гобилық аюлардың өмірін бақылап, сулар туралы ақпарат жиналады. Біздің ерекше қорғалатын аумақтағы техникалық жарақтандыру толығымен жаңартылды. Біздің табиғатты қорғаушылар мен сарапшылар бұл жабдықты мониторингтік зерттеулер мен қоршаған ортаны қорғау үшін пайдаланды.
Қытай мен Моңғолия арасындағы ынтымақтастықтың арқасында ерекше қорғалатын аумақта болашақта гоби аюлар үшін тамақ пен су беретін орындар жасау жоспарлануда.